Нағыз досты өтірік достан қалай ажыратамыз? Психолог Виктория нағыз дос пен өтірік досты ажыратудың 5 жолын ұсынады. Егер сізді өтірік достар қоршаса, сіз біртіндеп өз құндылықтарыңызды жоғалтасыз, әлсіз бола түсесіз. Шын достар қиын кезеңде қасыңыздан табылады. Алайда, өмір берген сынақсыз достарыңның қандай екенін қалай білуге болады? Нағыз дос сіздің жетістігіңізге қуанады, ал өтірік дос жағымсыз қалжың айтады. Егер досыңыз, сіздің қоныс тойыңызда енді 20 жыл бойы ипотека төлеп қол боласың, қалжың ғой десе, және бұл сөз сізге ұнамаса, сізге ол жағымсыз естілсе, бұл нағыз достық болмауы мүмкін. Нағыз дос керемет пәтер, құттықтаймын, бұл сенің арманың болғанын білемін дейді, деп мысал келтірді психолог. Нағыз дос қошемет сөз айтады, өтірік дос сынауға себеп табады. Жиі мұндай сұрамаған сынды өтірік дос қамқорлық көрсетіп жатқанда айтады. Мұны мен саған айтам, мен айтпасам кім айтады? Екеміз дос болғандықтан, мен саған шындықты айтып жатырмын дейді маман. Шын достармен араласудан энергия аласыз, ал өтірік достар сіздің энергияңыз бен күшіңізді алады. Нағыз достармен кездескеннен кейін көңіліңіз көтеріледі, шабыт пайда болады. Ал өтірік достармен кездескеннен кейін күшіңіз болмай, кей нәрселерден үмітіңіз үзіледі дейді Виктория Дмитриева. Сіз басқалардың жағдайына кіресіз, бұл достық емес. Нағыз доспен өз-өзіңізбен болу оңай, ал өтірік доспен өзіңізді табиғи сезу қиынға соғады. Олардың көңілінен шыққыңыз келеді дейді психолог. Нағыз достар қарым-қатынасты бағалайды. Өтірік дос сіз жайлы ойламайды да. Жиі мұндай өтірік достар өзінің қалжыңы жақсы шығу үшін сіздің сезіміңізде құрбан ете алады. Достарының әлсіз тұстарына тиісетін қалжың бастардан аулақ болыңыз.